Әуе компаниялар әуежай башлығының әрекетіне қарсы. Алматы әуежай қызметтеріне тарифті көтеру туралы азаматтық авиация комитетіне қолқа салғаны сол еді. Әуе тасымалдаушылар өре түрі келді. Әсіресе Air Астана, өйткені Air Астананың жалғыз өзі ғана жылына 100-деген миллион теңге аударады екен. Әуежайдың бұдан басқа да табысы жетіп артылады деген тасымалдаушы тарифті өсірмеуді сұрап отыр. Кері жағдайда билет құны бұрынғыдан да қымбаттай түспек. Алматы әуежайының қызметтеріне бағаны көтереміз дегені бірінші кезекте Air Астанаға жақпай қалды. Өйткені сол қызметтерді негізгі пайдаланушы осы компания. Айтуларынша әуеге ұшып қону секілді ең ауыр жұмысты атқаратын өздері, ал пайдасын көретін әуежай. Мәселен, былтыр Air Астана әуежайға ішкі рейстердің келіп кеткен үшін ғана 82 миллион теңге төлепті, ал халықаралық рейстер үшін берген ақшасы одан да көп, бақандай 208 миллион теңге. Аэропорт является достаточно прибыльным. Былтырдың өзінде ғана Алматы әуежайы 3 миллиард теңгеден астам пайда тапқан. Оның алдыңғы жылғы табысы да 3 миллиард теңгеден асады. Әрине, әуежай өз тарифтерін көтерсе, біз де билет бағасын өсіруге мәжбүр боламыз. Басқа әріптестеріміз де ұшу-қону қызметіне баға көтерілген жағдайда тарифтерін өсіруге дайын отыр. Алматы әуежайына барлығы 33 әуе компаниясының ұшақтары ұшып қонады екен. Бірақ соған қарамастан қауіпсіздікті алға тартқан әуежай басшылары техниканы жаңартуға тағы 1 миллиард 789 миллион теңге қажет деп отыр. Ал оны табудың бір ғана жолы әуе компанияларына көрсетілетін қызмет ақысын өсіру екен. Если они готовы, әуе компанияларына қауіпсіздік қажет болса, әлбетте ол үшін шығындалулар керек. Сонда ғана талапқа сай жағдай жасаймыз. Біз қорымыздағы қаржыны да жаратып жатырмыз. Мәселен, ұшу-қону жолағын жөндеуге өз есебімізден 6 миллиард теңге жұмсадық. Перрон техникаларында жаңартуға ақша шығындап жатырмыз. Осылай деп ақталған әуежай басшылары модернизация жасауға өздерінің миллиардтары жеткіліксіз екенін ашық айтты. Десе де бұл уәжге Air Астананың сенгісі жоқ. Өйткені олардың мәліметі бойынша былтыр Алматы әуежайының 7-бірдей топ-менеджері жалақыдан бөлек 125 миллион теңгені сыйақы ретінде өзара теңдей бөлісіп алған екен. Ақпаратты әуе компаниясындағылар таратқанына әуежай басшылығы кәдімгідей шамданып қалды. Я же не говорю, что в Air Астане 32 вице-президента. Это тоже. Я же не говорю, сколько они получают. Ал тарифті көтеру туралы ұсынысты қазір азаматтық авиация комитеті қарастырып жатыр екен. Әуежай қызметтеріне тарифті қымбаттатқан күні әуе тасымалдаушылары билет бағасын көтермекші. Яғни айналып келгенде қауіпсіздік үшін жұмсалатын миллиондар алпауыт компаниялардың емес, тағы сол қарапайым жолаушының қалтасынан шыққалы тұр. Аруна Ортайламзар, Люсан, КТК, Алматы.